Қала әкімі Ержан Жылқыбаев үкіметтік емес ұйымдардың жетекшілерімен жүздесті. Кездесуде көптің көкейінде жүрген сауалдар көтеріліп, бірқатар мәселелер қамтылды. Әуелі қала келбетін жандандыру керек деген шаһар басшысы ағымдағы жылы тың жобалар жүзеге асып, өзгерістер орын алатынын жеткізді. Бүгінде Бұхараның бас уайымына айналған проблемалар жиында көтерілді. Нақтырақ айтсақ, таза ауыз су, қала ішілік жолдарының сапасы, жаяу жүргіншілер жолағы, түнгі жарықтандыру, тұрғын үй, жер мәселесі жұртты алаңдатып отыр. Ең әуелі қарашаның қажеттілігін өтеп, тұрмысын түзеу жағына баса мән берілмек. Келесі кезекте шаһар шырайын арттыру ісі қолға алынбақ. Өз кезегінде Ержан Жұматұлы 13-ші және 15-ші мөлтек аудандарына барып, тұрғын үй құрылысын бақылап қайтқанын жеткізді. Жаңбырдан жиналған көшік сулар мен балшыққа малынған Бұхараның жағдайын көріп, мәселені шешуді жіті бақылауын алатынын айтты. Айта кетейік, Таразда туристерді тарту мақсатында жаңа жобалар жүзеге асырылатын болады. Әсіресе Тараз-Түркістан маршрутына ерекше мән беріліп отыр. Осылайша тұралаған туризмді ілгерету де қолға алынбақ. Биыл енді 30 жылдық қой. Көне Тараздың көрсететін жерлері өте көп. Туризм саласы қазір жақсы бір концепция дайындап жатыр. Енді карантинге байланысты көп шараларды өткізбей қалдық қой. Мына кішкентай баладан мектептегі үлкен қартымызға дейін қазір іші пісіп қалды десе болады үйде енді карантинде. Сол үшін мәдени қаланың жақсы жерлерін бәрін дұрыс пайдалануымыз керек. Шаһар басшысының ұсынысын тыңдаған ұйым өкілдері де өз идеяларын ортаға салды. Сондай-ақ карантин кезінде туындаған мәселелерді көтеріп, шешілу жолын қарастыруды сұрады. Бізде жұмыр жастар бірлестік ұйымы бар. Олар пандемия кезінде халыққа көп көмектесті. Бүгінде облыс бойынша 600 үкіметтік емес ұйым тіркелген. Бірақ олардың жартысынан көбі өз жұмыстарын дұрыс атқармай келеді. Сапалы жұмыс жасайтын ұйымдар бізге керек-ақ. Олар қалтасын қампайтуды емес, халықтың мүддесін қорғауды ойлауы тиіс. Бізде де қаланың тыныс-тіршілігі не көркеюіне алаңдайтын ұйымдар жетерлік. Ұйым жетекшілерінің көтерген сауалдарын түртіп алған шаһар басшысы қала ажарын ашып, келбетін көркейтетін тың идеяларды жүзеге асыру жолында бірігіп жұмыс жасауға шақырды. Диана Орынбасар, Еламан Жорақұл, Ернар Сегізбаев, 77 News.